Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына орай еліміздің мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен Жыралыба Жамбыл республикалық фестивалі өтті. Екі күнге созылған іс-шара Жамбыл Жабаевтың ескерткішіне гүл шоғын қою рәсімінен басталып, кейін Алматы облысындағы Қарақыстақ және Жамбыл ауылдарында орналасқан Сүйінбай мен Жамбыл музейлерінде жалғасын тапты. Қазақ халқы бар кезде Жамбыл атамыздың рухы да өшпейді деп ойлаймын. Сол балаларға осы Жамбыл атамыздың бағын берсін деймін, жасын берсін деп тілеймін. Фестиваль аясында сондай-ақ Жолдасбеков атындағы студенттер сарайында гала-концерт ұйымдастырылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, Жамбыл жырлаған өзекті тақырыптарда бүгінде қазақстандық жас әншілер арқау етіп жаңаша форматта ұсынуда. Сондықтан ақынның туындылары өзектілігін жоймақ емес. Бүгінгі фестиваль негізгі тақырыбы біздің Жамбылдың жырлаған өзекті тақырыптан қазіргі таңдағы жас орындаушылар осы Жамбылдың ән жырларын елге кеңінен насихаттау, заманауи жаңадай жаңа туындылармен жаңа стилде елге насихаттау.